Ноғай тіліндегі берулер эфирімізді бардырадылар. Бұн дүйсенбі шілләйінің 11-і күн яқшы болсын сыйлы ямағат. Яңыларда юртымыздың орталығында орнасқан музейлердің бірісінде халық яратушылығының көрсетуі ашылды. Біздің мүлетімізде өмір-өмірі өнерші адемлер аз болмағанлар. Олар сөлі дәрекетлейдер. Ноғайдың әдеттегі өнершілігін өрлендіре таған адемлер ақында біздің алдыдағы сюжетімізде. Усталардың шахары деген конкурс көрсету бізім ертімізда өте тағаны бірінші ел туыл. Мұнда бізім ерде ешайтаған усталар ерлі мүлетлердің әдеттегі өнершіліклерінен басылап, әлігі замандағы саниятта қолық етерлер. Бұйылғы көрсету республикамыздың 100 елігіна аталып, бай ем ярасықлы болып ярастырылған. Турасын айтсаң, мен бек қуандым, уже бірінші ел туыл өте таған қарайтанымын. Бізім Ноғай район көтірі бек өктім болдым аға. Өктім болатын қай дейсі, ескі ойылған затларды, оқ, яй, кейім тігі, мен күтір затты бұл көрсікон. Қуанамыз. Ноғай деп айттырмағы олек, шынтыр Ноғай өздері қайтып еткенді күтірі. И мұна бізім яслар, қызлар, со ойылған затларды көтеріп, ойылған затларды мүлетке әкеліп, орнына салятырлар көтер жатты. Мені қараса, мені сұвыртқысы, қамышысы, донер, домбыра, ақ, оқ, яй көтер жатты көшті. Бек қуандырдылар бұл. Мен көптен берді сол затларман алысамын. Бейіл бек үсті нелер орын. Осталық бары жоғары болған. Көрек тағдар өтіп, тешкеріп қарамар ек көтір затты. Бұл айтпағы бары кішіккен екен зат, көрінмей қамағы болы. Айкон зат көрініп болады, а кішкен оның артық болмағы болы. Сол затларды бейіл қарап, көтір затты оценка болмай керек. Аруды болмағы керек. Қайсы район аруды, қайсы ұсталық кім ару өткен соң көтіріп. Ноғайлар ер балаларды кішкейлей, ат үстінде еруге, оқпан яйман құланып білуге, қамышы сламаға үйреткенлер. Қамышы, шоқпар, сывыртқы, оқ, яй, бұл сауыт садақлар Ноғайда бұрыннан алып құланылғанлар. Сөйлегі ұсталар бұрынғы сауыт садақларды сывыртқылардың өрмелерін яныландырмаға шалысадылар. Мен әкелемін мұны үш қамышы, бір шоқпар, оқ, яй. Қадағымын бірге, ол бізде Ноғайдан ерте келген затлар, сол ерте келген затлар мен дедушкам, мен сүйгон қайыспан ұлғытпеге, өрмеге, юен түйгон қамшы еткен, мұнандай сывыртқа еткеннер, сывыртқа еткеннер. Қайыспан болатан затларды саулай етіп тұрғанлар алдыңылар. Соны просто жүрегімге юықмаға қайыстың несі. Соны ман, мен де қайыстан өремен көргіспеге алып кегемен да өзім құлқыларымды. Мен ертеден дядемнан көргімін Шоқайдан. Шоқай өретен еді, мен бала заманда сылап тұрғамын. Ол өретен еді. Сонадан көргенім, мұне соның несімен сөлігөші өремін. Көргіскен затларын нелерін, өзімден де ұжы сөлі телефон бар, интернет бар, не бар, басқа нелерді қарап, ару етіп болып шалсамын. Ковадам юен, ару ярасық юен салғысы келеді атына, ару ярасық ер салғысы келеді, қолында да ару қамшы сүйеділер. Көп адам келіп тілейді етіп беріңізді, пажауызды, соны мұне әркім жүрегіне етік болып, етеміз, береміз, көрсіндер біздің еткен затларымызды көтересті. Біз күндей затлар ек, саулай галерея дайлан шықтым,
бізім еткендей оғымыз, яйымыз, қамшымыз, она дейзатлар ең бар, ерлер бар, нелер бар. Ну, бізге, бізгіне құшайтан затлар ең көргі ең бар. А мұны оқты қайдан үйренгесінді оқ ясау? Оқты неде көргімен Ноғайдың историясында несінде сонадан қарап, соның эскизінен алып, сонадан еткенмін. Бар, көп, бек көп, сөйлі аддихат ететан ерлеріне, пешлеріне, нелеріне әледілер, аладылар көтересті. Бар, бек көп адам алады. Бұ ярасықылы Ақмештің авторы Аслан Түркменов, Адил Халқауынан, балалайынан қарт кешудың Ақмештің табарлықларын дөскен Ясаденнің сосындай меканың құрғанында бір сейірде ең. Намешті жиып аслағама мен кішке мештетіп бөнем, әлі кішке мештетіп. Сонымен ақытынан-ақытынан бұлайға қораны салайымды, сонымен науынады икон болғаны. Мештеткім келіп, не десе Ноғайлар келген Кавказға мұнда мұсылман болып келгендер. Мештетте бізге бек жоқ, сөйледі мұсылманымыз деп санаймыз өзімізді. Қайдан ақытынан яратып мештеткенім сол. Мен бала азаматымда Түркменов Мүсірубей деп мен дедушкам болын. Бұл кішке несі бар еді, ше мастерскойы. Сонда арба жиған өзі, қайыспан алысып, арбаға саулай амуницасын несін еткен өзі. Сол затлар есімде мен еріп, нетіп. Білмеймін, мен сонадан кеткен бора шақытынан яратқаман сүйбет өмен назатларды. Яйды неді тоқтамыстан ясарман танысып, Байысов, Назир, байысылармен танысып, сордан көріп нетіп қайым, менде яратып, сонымен нетіп баслағаным. Яслар сау осынлар келеділер, көбадем ясармаға келеді. Яратадылар еті танызатынды, не десе алдыңы затты білісілер келеділер. Қайдай болғаны, затпан атқанларын. Это было необходимый зат аша алдын бұна затлар. Яй, оқ, аша құлана танызатлар. Аттын затларды бек керек зат, не десе ару отырып аттын үстінде ару UN-мен қоланып, ару ерлермен қоланмаға керекпіз өзімізге. Бұ көрсетуде бізім юртымыздың ұсталары Ноғайдың бай өнерін ар-яқылы көрсетпеге шалысқанлар. Киімнен алып термеге дейім, киізден домбыраға дейім, аскер сауытлардан ат құлан уалатларға дейім халықтың бай асабалығының бір кесегі қараушылардың қоз алдында тізілгенлер. Бары сүйгенлер сосы көрсетуді айдың соңына дейім тегін йоқламаға болақлар. Көп болмай қыралымыздың башысының бұйрығы мен шілләйінің басында яңы байрам тоқтастырылған әйелдің ім алалықтың күні. Ноғай арасында көрімлі әйелдер астуылар сондайлардың бірі сақында бізім кезулі беруімізде. Икон халық ауылынан Асхат Емкеруан қарастарының әйелін замандасылар өз заманда игі білгендер. Олар яшадан тайған үшін олардың әулетлері, жиенлері әлі, еншерлері түрлі тармақларда өз атларын сыймын айттырып келгендер емкеледілер. Асхаттың ұлы Азамат Карасов ауылдың сыйлы яс иконердің бірісі еткен ісін еріне еткеріп білгеннен басқа еңде манелизатқа көрімлі әйел түзвеге етіскен. Өзінің ян осағы Залымханман ауылдауыны Лена деп таныдылар. Ол үш әулетті өстірді, бәрісіне де жоғары білімлер берді, игі тәрбие да берді. Марқаулылар Солтан ішкі істер службасының ветераны, Аслан кеспісі бойынша юрист, қызлары Нурета педагог. Иконым Солтан, ол тұлған экономический факультет тұқтылдымында Черкесікті. Оннан соң ол түсті Амонға. Амонда да почти сауға яшауын соңында со Амонда еберді. Мына Чечняда событиелерді көп болды олғыр. Вот, сонан пенсия шыққан сөлі өрен бойда әйелімен затман көшкен, сонда құл өтеді. Өзі подполковник званесі, сапасы. Екінші ясым Аслан, ол юрист. Юридический образование, сонда юрист болып құл өтеді. Мына ЖКХ-дан едін, өрен көйдін. А үшінші қызым, үшінші ол неде құл өтеді сонда.
дом творчества, сонда клубта преподавать етеді, музыка да затты оқытылған. Габарина Балкарский не оқытылған университетті. У нас ол защищаться етті кандидат педагогических наук болды. Сөйлі сонда клубта да сонеді, дом творчества говорим ойда. Орында әулетлер бар. Алаш көтерісті әулетлі. Яшаулар барады. Разыман көтерісіне де. Олар маға разы болса. Мен разыман. Азамат пан Ленаның бар әулетлері әйелі, бала шағалы, яшауда орнасқан адамдар. Бүгінгі күнде Ясыкон өзін насыплі адам деп санайды. Сол насыптен Аллах айырмасын. Бәлі елдасылар, түні өнілерде бізім қыралымыздың күнін байрамшылау кешіліклерінің бірісінде бізім ердесіміз талаплы оқытушы Наиля Сатимироваға Қараша Шеркеш Республикасының ат қазанған оқытушысы деген өрметлет берілді. Бұл Наиля бізде қонақта. Хош кедің, Наиля, мен сені ақиректен оқытылайман, сосында игі белгіде алғаныңман. Наиля, оқытушының кеспісі ол әлбетте үрек шақыруыман баратан кеспілерінің бірісі. Сонан себеп, қайтып сайладың сол елді, кімлер себеп болдылар сол елді сайлауыңа? Оқытушының елін сайлаған, көп адамлердің ойлап сайлағандай болып, мен де өзімнің оқытушыларымға ұсамаға мұрат етіп, сол оқытушының елін сайлағамын. Әм сайлағанымға сөйлі-сөйліде өкінмеймен тура ел алғамын деп білемін. Сен өзің Қызыл Юрт ауылында оқығасын, онда да әлбетте сенде оқытушыларың бар бұрыт көрім алғандай. Кімлерге зламасыдың бұны әйлі? Әше мен педагогикалық училищеді құтылып, өзімнің туған өскен ауылымға қайтып келдім. Онда іс елімді мен бек игі білімлі, терен білімлі балаларды бек сүйетаған оқытушыларын арасында басыладым. Онда Булатукова Файруз Магомедовна, Матакаева Алимат Менгілбеевна, Булатукова Қылшыған Умаровна, менің бірінші оқытушым Есенеева Күлізар Меджитовна, Куонова Мариана Юсуфовна, көп-көп оқытушылар игі білімлі. Ем өзім со істі сайламаға ойланамын, маға себебін әткен адем, әше ол өзімнің классын руководительницам. Ол бізде орыс тілін, әм литературасын үрістетан еді. Сөйледі ол сілейді Кумратова Наймисаевна. Ол өзінің тевентілігімен, жұмсақ дауазыман, бізді дерісілерге бек қызықсындырып, білеті аң еді. Ар біріміздің үйрегімізге ашқыш тауып, бізді ақ үйрегінен сүйіп, сөйт бізден сілейті аң еді. Ол дерсілерінде хабарларды ярасық хабарлап, оқып білеті аңы. Мен сол сорды оқыса, сол персонажлар саулай көзім алдында үйргенде көреті аң еді. Сонаға қарап, сонаға ұсам келіп, ойланаман әні сонадан кеткен деп, сайлағаным, ойым. Ойын, бекі көн сүйімен қабарлайсын, Айла. Әлбетте, қайтып ойланасының баладың кепленуінде, оқушының кепленуінде, оқытушының орны қалайды? Мен ойымман оқытушының елі, оқытушының манесі баладың яшауында бекі көн. Ол оны тек білімлерге, терен білімлерге үйретіп қоймайды. Ол балаларды бір-бірімен қатынасып, елдас болып, бір-біріне халал болып үйретеді. Оқытушы баладың жүрегінде көп елларға оқу еллар кеткенін сонда көп елларда, көп елларға қалады. Менде, например, қайсымызда да бар оқытушылар есімізге үлгі өтіп алғандай. Ол оқытушы нады
ситуацияда қайтып етегеді деп өзіміз невольно ойланып кететін моментлеріміз болады барымызды деп. Мені сөйлегі заманда компьютерлерін яшауында, қолларында балларын түрлі телефонлар бар, олар алданадылар, олардың мені естілерін өзіңе тартпаға, оқытушыға, оқушын есін тартпаға, әлбетте қиын болатан бор. А қайды есқылар сен құланасынды, қайды есқылар құланма тиісілі де әлігі заманға келесілі есқылар оқытушыларға мен өзлерін дерістерін беруде, балларының естілерін өзлеріне тартуда қалайлы ойланасынды? Оқушылар, балалар оқыдылар, егер оларға қызықлы болса, кеспі деріс қызықлы болса. Ем, о деріс құр бір урокта қызықлы болып қоймаға керек ту. Ар урогыңда балаларды қызықсындырып білмей керек. Оларды қызықсындырақ үшін мен көп күш саламын. Менім оқушыларым айтпаған, Век сүйелер картаман сілемеге. Онда олар қыралылардың қалаларын таппа, қырларды, денгізлерді, көллерді, суларды таппа сүйелер. Қайда кроссвордлар решат етпе сүйелер ұрықта. Статистический данныйларға арқаланып графиклер, диаграммалар түзбе сүйелер. Географический задача аретпе сүйелер. Ол есіқлар үшінін айтсаң, дерісті көп заман алмайды, но балаларды деріске бек тартады, бек қызықсындырады. Но айтқым келеді, оқу саулай балаларға да бірттей болып берілмейді, еңілінен бармайды. Бірер балалар шалтаңлайды, бірер балаларға оқу біраз қиынлы келеді. Мен өзімін дерісілерімде саулай балаларды да қызықсындырып, ісілетпеге амал етемен. Оңтып, сұбраз осал білетан балаларға задание сопережениен беремен қайым, дополнительный информация со бір конкретный темаға таппа, ізлемеге беремен. О балалар ойтып, азырленіп, келіп, бас урокта, дерістем, басқа балалардай болып тақта шығып, көргістіп, аңлатып, өзілері хабарласалар, оларды оқытушы тыңлайтаған, тең достары, елдасылары, класты оқытан балалар тыңлайтаған көріп, жүроклері көтеріледі. Ем сөйтіп, олар ар урокқа да ақыртын-ақыртын шалысып, дерсілерге әзірленіп келеділер. Ем өзілерінің успехларын көріп, қуанып, сілемеге шалысадылар ар дерісте. Етімісілер ақында айтыққанда, мүне біргесек, мүсіреу қатылар, сый грамматалар тұры мүне бізде бұғын, бізім сыпрамызның үстінде. Әлбетте олар сенің ісіңнің тамамлары, сенің балларың құлғы өткен балларың тамамлары. Неге де сен мұнда сертификатлар да бар, олар тек сағат омында сенің оқушыларыңға да аталғанлар. Тек не өнерде бізім Қараша Шеркеш Республикамыздың 100 жылығына аталған, Россия Федерациясының күніне аталған байрамда кешіліктердің бірісінде біз бәрін айтқандай болып, саған мынадай үрметлі ат берілді. Әлбетте оның әзірлену уақытында сен білгенде боларсың, а қайдай көңілмен жолықтың да осы үрметлі аттың берілуін? Әлбетте мен бек қуандым. Өзімнің ісімді, менім құлық еткенімді, ісімді, шалысқанымды көргенлеріне икон разылығымды білдіргім келеді. Ол тек қуанып қалғандай затты, ол мені, мен маңлауымман әмтеде таға да бек икон маға яуап береді, яуаплы етеді. Өзім алдымда да, оқушыларым алдымда да. Сау болына елі, қызықлы қабарласу үшін саға етімсілер сағынамын. Әлбетте ар оқытушыға да ең бағалысы ол оқушының жүрегіне жол таппаға, ол ар оқытушыңда бас мұрады болады, сол жолды тапқан сағат тілеймін. А бізім теле қараушыларын есіне мен саламын. Бұл бізде қонақта Наиля Сатимирова, ол Қараша Шеркеш Республикасының атқазанған оқытушысы. Сонымен бізім таң яқшы болсын деген беруіміз соңына келді. Мен сізбен амандасамын. Яқшылықпен қалыңыз, айтқандай көрсеткендей игі сылтауларымыз көп болсын.